Жаңа Қазақстанды құрудағы маңызды қадам. Бүгінде саяси науқанға дайындық жұмыстары қызу. Депутаттар әр аудан мен елді мекенді аралап, тұрғындарға үгіт-насихат жұмыстарын жандандырып жатыр. Тақырыпта тілші тарқатады. Кездесу барысында Нұрлыбек Жұмахметұлы мемлекет басшысының еліміздегі орын алған проблемаларды түбегейлі шешу және мемлекетіміздің алдағы уақытта орнықты даму үшін Конституцияға өзгерістер енгізу бойынша референдум өткізуді ұсынғанын айтып, референдумға қатысуды маңыздылығын атап өтті. Түзетулер ата заңның 33 бабына, яғни іс жүзінде Конституцияның 1/3 бөлігіне қатысты болады. Бұл алда болатын реформаның ауқымдылығы мен іргелі сипатта екенін көрсетеді. Бұл түзетулердің барлығы бір-бірімен тығыз байланыста және тұжырымдамалы қисындылығы ортақ. Заңгер Сәкен Өскенбаевтың айтуы бойынша, бұл референдум мемлекет пен қоғам арасындағы қарым-қатынастың жаңа неғұрлым тиімді әрі теңгерімді үлгісінің құқықтық негізін қалайды. Референдум кім үшін керек деген сұрақ туады деген бойынша. Осыған шейін бірнеше жылда бойы біз халыққа айтып жүрдік. Неге мына заңды ауыстырмайды? Мына бапты неге алып тастамайды? Ана бірден неге жетілдірмейді деген көптеген сұрақтар пайда болды. Енді осыны шешу шешілетін сияқты жақында. Себебі мына айтып түсіндіріп жатыр ғой. 99 баптың 33 бабы өзгеріске ұшырайды. Яғни оның бәрі оң жағына деп. Бұл әрине референдум. Демек ол мен үшін керек. Егер де бір қандай да бір біреу мында қазір енді естіп жатырмын, біреулер былай біреу былай деуі мүмкін. Қандай да бір зиян жағын айтса, оны көрсетсін. Мен өзім заңгер ретінде бұл жерде ешқандай кемшілік көріп тұрған жоқпын. Зиян нәрсе халыққа. Бұл жерде тек қана артықшылықтар бар. Сол себепті референдумға мен өз басым керек қажет дүние деп барып қатысатын боламын. Ол өзім үшін керек тек қана. Мен үшін, менің ұрпағым үшін, қазақ елінің болашақ жетістігі үшін керек деп ойлаймын. Соңғы рет референдум тетігі 1995 жылы қазіргі конституцияны қабылдау кезінде қолданылған болатын. Референдум әр азаматқа өз пікірін қараңғы бұрышта немесе әлеуметтік желілерден емес ашық айтуға келіп дауыс беруге осылайша өз көзқарасы мен таңдауын сындарлы түрде білдіруге мүмкіндік береді. Осыдан 27 жыл бұрын референдум өтіп 30 тамыз күні соның бел ортасында мен өзім жүрдім сол кезде сайлау өткіздік. Енді мынау өзгерісті, оның бір жағындағы өзгерістер парламент арқылы өзгерістер енгізілген еді. Енді мынау бүгінгі енді алдымызда болайын деп тұрған референдум сайлау арқылы түгел халықтың несімен өткелі отыр. Біздің ауылымыздың халқы сол референдумға 100% дауыс беруге қатысады деп сенім білдіреміз. Кездесуге қатысушылар мәжіліс депутатына зейнет жасының төмендетуін, қазақ тілінің мәртебесіне қатысты көкейде жүрген сауалдарын қойып, ұсыныс пікірлерін жеткізді. Дана Төлеген, Қазбек Айтқалиев, Атырау арнасы, Махамбет ауданынан.